Алматының шығысындағы блокпосттардың бірінде таңертең басталған кептеліс әлі саябырсымаған. Кіріп шыққан көлік көп. Тексеру пунктінен өтіп жатқан адамдар арасында маска тақпағандар да кезігеді. Маска бар. Маска қазір киіп, қазір шештім. Просто мына жерде қасында адам жоқ қой. Мына маскамен жүрмін. Енді қауіпсіз шарасын қазір аптекадан аламыз да, мына жақтарда жоқ екен аптекадан. Қандай карантин? Қандай карантин? Мен қараңшы, мынау чисто пробка. У каждого второй пропуск есть. Қашан ашылады мынау? Шаршайды ғой. Масканы тағыңызшы, әне мағнумды қасыңызда сатып алыңыздар. Әкімдік өкілі кезекте тұрғандардың көбі топтаспау туралы ескертпеге құлақ аспайтынын айтады. Арақашық айтылып жатыр барлықтарына. Арақашықты сақтаңыздар, маскаңызды тағыңыздар деп барлығына айтылып жатыр. Бірақ біліп отырсыз ғой, көріп тұрсыз ғой өзіңіз, основной магистраль. Ар жақтан да, бер жақтан да көп адам өтіп жатыр. Төтенше жағдай аяқталғалы қала ішінде де қозғалыс көбейген, базар маңында қызу тіршілік. Карантин ережесін сақтап жүрсе де, вирустың барына күмән келтіретіндер бар. Сенбеймін, вообще. Неге сенбейсіз? Енді обычно бір-бірімізге мана на туысым ауырды, на көршім ауырды деп айтатын едік, ешкімнен ондай естіп отқан жоқпыз. Вроде өтірік халықта тие алдап отыр ма? Бар сенбейтіндер көп, бар түгілі. 70% адам сенбейді қазір. Тақтанбаймыз шығар. Осылай жүреміз ана. Мына мен сияқты маска кимей көрдім бе? Қалада азық-түлік сататын ірі базар әкімшілігі жұртқа санитарлық талапты ескертеміз, алайда әр адамды бақылау мүмкін емес дейді. Поэтому мы просим всех относиться. Біз бәрінен мұны дұрыс түсінуін сұраймыз. Көбі мұны теріс қабылдайды. Бізді дұрыс әрекет жасап жатқан жоқ деп есептейді. Өте көп, әсіресе ересек, егде жастағы адамдар, ал кейде жастар да ереже сақтамайды. Өзімде тоқтатып, маска тағуын өтінемін. Прошу, чтобы одели свои маски. Автобөлшек сататын Жібек жолы базарының маңы да абыр-сабыр. Сауда орны жабық, бірақ сыртта жайма базар пайда болған. Сатушылар карантинде табыссыз қалдық, осыған мәжбүрміз дейді. Екі айдан бері үйде жатырмыз. Ешқандай көмек жоқ, сол үшін отырмын базарда. Аналар базардың өзі ұрыспайды ма? Ұрысады, ғайда керек қуат, біз қайтадан тұрамыз. Амалсыздан тұрмыз, шыны керек. Денсаулық сақтау саласының сарапшысы Бақыт Түменова 22 мамырда COVID-19 инфекциясы анықталғандар саны антирекорд орнатуын, жұрттың карантин тәртібін дұрыс сақтамауынан көреді. Сөзінше жағдай қиындай берсе, Қазақстан медицинасы ауруларды емдеп үлгер алмайды. Соған мән бермей, жаңа карантинді сақтамаса, совсем саны көбейіп кетіп, тағы да карантин жасау керек болады. Кәдімгі чрезвычайное положение енгізіп. Карантин бітті деген кезінде де үлгі 11 күн сияқты. Жаңа маска кию керек еді, резиновый перчатка кию керек еді, ауызашарға азайту керек еді, бармау керек еді, былай айтқанда. Қазақстанда бүгін бір күнде 363 адамның COVID-19 жұқтырғаны анықталды. Бұл ең үлкен көрсеткіш. Жалпы вирус жұқтырған 7600-дей адамның 3500-ы емделіп жатыр, өзге 4000-дайы сауығып шыққан. Ал әлемде вирус жұқтырғандар саны 5 200 000-нан асты. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы індеттің екінші толқынның таралу қаупі барын ескертіп жатыр. Манас Қайыртайұлы, Тоқмолда Құсайынов, Ринат Фазылбаев, Азат Ньюс.